Армағайын, бұл мәдениет айнасы бағдарламасы. Бүгінгі хабарда. Таразда алғаш рет балалар үйірмелерінің Бала Арт облыстық байқауы ұйымдастырылды. Толық адам ой толғау Хәкім Абай. Алматыда опера әншісі Шахимардан Әбіловтың шығармашылық кеші өтті. Өнерім өмірім. Алматыда суретші, иллюстратор, дизайнер Гүлфарида Жанияреваның жеке көрмесі ашылды. Таразда алғаш рет балалар үйірмелерінің Бала Арт облыстық байқауы өтті. Іс-шараны Жамбыл облысы әкімдігі мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы қолдап, облыстық халық шығармашылығы орталығы ұйымдастырған. Бұған дейін ауыл мен ауданда бастау алған байқаудың облыстық кезеңі Баласағын орталық концерт залында жалғасын тапты. Іс-шараның шымылдығын Жамбыл облысының Талас ауданынан келген Hustle Dance би үйірмесі ашты. Облыстық кезеңге өңірдің 10 ауданынан 6 мен 17 жас аралығындағы 300-ге жуық өнерпаз келіп, бақ сынасты. Халық шығармашылығын дамыту, насихаттау, дарынды балаларды қолдау, үйірме жұмыстарын жандандыру мақсатында байқауда аспапта орындау, вокал, хореография, қолөнер сынды 4 номинация бойынша үздіктер таңдалады. Қазір міне бүлдіршіндеріміз байқауда өз бақтарын сынап жатыр. Өте дайындықтары мықты, жақсы, барлығы кішкентай бала болса да, осындай іс-шарамызға зор дайындықпен келген. Барша жетекшілеріне, осы аудандық мәдениет үйлерінің, осы аудандардағы әріптестерімізге алғысымызды білдіреміз. Байқауға үмітін үкілеп келген талантты балалар ұлттық аспаптарда ойнап, әннен шашу шашты. Түрлі ұлт өкілдерінің биімен сахнаның сәнін келтіріп, күмбірлеген күйімен көрерменді тәнті етті. Мен Қордай ауданынан келдім. Бүгінгі Бала Арт деген байқауға Райым Бергеновтың секіртпе деген күйін ойнадым. Бүгін ойнап жатқанда кішкен қобалжу болды. Барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Сайысына балауса би тобы өзбек биін дайындапты. Жетекшісі даярлыққа 1,5 ай уақыт жұмсағанын айтады. Біз Жамбыл ауданы Айша би бауынан келіп қатысып отырмыз. Жас аралықтарымыз 10-11 жас аралықта қыздар. Бізге алғаш рет қатысуымыз облыстық байқауға. Сәл қобалжу бар. Нанда үлкен сахнада бірінші рет өнер көрсетіп тұрғандықтан қыздарда кішкене қобалжу болды. Облыстық байқаудан іріктелген өнерпаз жыл соңында өтетін гала-концертте өнер көрсетеді. Бала Арт байқауын ұйымдастырушылар енді оны дәстүрге айналдыруға ниетті. Ұлы Абай шығармаларына арналған 12 композиция. Қазақстанның халық артисі, белгілі опера әншісі Шахимардан Әбілов көрерменді ерекше қойылыммен таңғалдырды. Толық адам, ой толғау, Хәкім Абай атты моноопера, монореквием жанрындағы шығармашылық кешке біздің бағдарламаның түсірі тобы да қатысып қайтты. Алатау ауданындағы дарынды балаларға арналған инновациялық шығармашылық орталықта өткен музыкалық поэтикалық кешке Алматы қаласының ұстаздар қауымы мен оқушылар қатысты. Кеш Абайдың қараңғы түнде тау қалғып әнімен басталды. Ерекше форматтағы концертте 12 композиция тоқтаусыз бір деммен орындалды. Әуелі өлең оқылды, сосын ән шырқалды. Кеш бойы сахнада жалғыз солист өнер көрсетті. Шахимардан Әбілов моноопера форматын бекер таңдаған жоқ. Абай шығармаларының драматургиясы мен терең мағынасын көрерменге осылай ғана жеткізуге болады дейді. Мен екі адам болса да, үш адам болса да Абайды оқысам, айтсам, мен соған өзім көңілім көнеді. Абайды түсіну, оны білу өте қиын, бірақ бір адамға сол Абайдың сөзінен бір жанына, жүрегіне, санасында бір қуат күш берсем, ол менің бақытым. Ол енді 40 жыл бойы мені асап кеткен программам еді, моноопера деген секілді. Мен иншалла былтыр осы шығардым.
Белгілі әнші Шахимардан Абыловтың есімі Қазақстанмен қатар шетелде де кеңінен танымал. Оның репертуарында 500-ден астам ария, романс, қазақстандық және шетелдік композиторлардың туындылары бар. Әншіні халық ұлы Абайдың рухани мұрасын насихаттаушы ретінде де жақсы біледі. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы айтты ғой, бірақ қана жол бар. Ол толық адам ғана. Толық адам. Сол толық адамнан біз Абай шықсақ, біз әлемдегі ел боламыз. Қандай керемет жастар отыр, тыңдап отыр. Мен соларға бір сәуле берсем, жүректеріне ұлағатты қуат берсем, одастық арман жоқ. Мұндай концерт дарынды балаларға арналған инновациялық орталықта алғаш рет өткізіліп отыр. Ондағы мақсат оқушылардың әдебиетке, мәдениетке, ұлттық өнерге деген қызығушылығын арттыру. Жасөспірімдерге осы Абай атамыздың, Абай Құнанбаев атамыздың шығармаларынан, бұлардың әрбір шығарма өлеңдерінде қаншама мән мағына жатыр, мына жастарға үлгі болатындай. Оны, яғни әдеби кеш, өлең, және де мына монолог ретінде халыққа жеткізу барысында өткізіп отырмыз. Танымдық кешке 300-ге жуық оқушы қатысып, өнер иесінің камералық вокалдық классиканың үздік үлгілерін орындау шеберлігіне куә болды. Мұны операдан айрықша әсер алған көрермен Абай әндерін Шахимардан Абыловпен бірге шырқады. Концерт соңында әншіге қазақы дәстүрге сай шапан жабылып, ықылас гүлі табысталды. Алматыдағы орталық мемлекеттік музейде суретші-иллюстратор, дизайнер Гүлфарида Жанярованың жеке көрмесі өтті. Қылғалам шебері түрлі техника мен тәсілдерді, материалдарды қолданған. Гүлфарида Жанярова қуыршақтардың бірегей бейнесін қолданып, гүл және бояулардың көптігімен көз тартатын көркем суреттер салған. Арасында натюрморт, пейзаж, портрет, композициялар бар. Әрбір туындысы тақырыбы, мазмұны, стилі, тарихы жағынан жеке жоба. Шыңғыс хан аталарымыз, бабаларымыздың бейнесі көрсетілген және де ол кісі тұлпарға отырып, өзін кәдімгідей қаһарман түрімен қарап, бізге қарап, тарихымызды үлкен жаңағы сол кезде жеңіске жеткен жеңістіктерді айтып тұрғандай болса, бер жағында тамаша кішкентайға бүлдіршіндер және де ол балалар бүгінгі біздің 21-ші ғасырдың балалары. Сонда Гүлфарида Жанярованың осындай үлкен тамаша бір туындылардың арқасында бұл кісі ұрпақтан ұрпаққа деген сабақтасты көрсетіп тұрғандай. 5 жасынан бері қолынан қылғаламы түспеген Гүлфарида Жанярова Алматы көркем сурет училищесі кескіндеме факультетінің түлегі. 1994 жылдан бастап концерттік киімдерге көп көңіл бөліп, жеке тапсырыстар бойынша жұмыс істеген. Бірнеше ірі байқауларға арнап киім тігіп, белгілі эстрада жұлдыздарына костюм дайындаған. Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында Маман Байсеркеновтың Абылай ханның ағырғы күндері спектаклі үшін хан костюмінің эскиздерін жасаған. Мен тарихи образдарды ұнатам. Қазіргі таңда тарихи тақырыптағы екі композициям бар. Тағы бір образ болған, бірақ оны салып үлгермедім. Ол Райымбек Батыр. Мен оны әдеттегідей басына айырғалпақ, үстіне ақ камзол кигізіп бейнелемедім. Ол батыр қазақ елі үшін көп еңбек сіңірді. Қазақстан мен Қытай арасына шекара орнатты. Жоңғарларды ығыстырды. Сондай батырлардың арқасында біз еркін елге айналдық. Гүлфарида Жанярова қазақстандық суретшілер арасында бірінші болып қуыршақтар авторлары халықаралық бірлестігінің мүшесі атанды. Халықаралық қуыршақтар көрмесіне де белсене қатысқан. Оның шығармашылығында ғажайып табиғатты бейнелейтін туындылар сериясы маңызды орын алады. Бүгінгі көрмеге сондай 80-нен астам өнер туындысы қойылды. Гүлфарида Жанярова суретші ретінде бұл кісінің ұлттық дүниеге де сонымен қатар әлемдік дүниелерге, әлемдік жаңағы табиғатқа, халықтарға бүгісінің үлкен бір сүйіспеншілігін көріп тұрмыз. Әрине, айта кету керек, Гүлфарида Жанярова біздің бірінші рет қана осындай бізде қойылып атқан жоқ. Бүгісі бұрында бізде өзінің өнерімен тамашалап паш еткен болатын. Ол кезде көбінесе қуыршақтар болса, бүгінгіні осындай тамаша көптеген бір тарихи, мәдени бір композициялармен толтырылған. Құрметті көрермен, еліміз бен шаһарымыздың бүгінгі мәдени келбеті осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.